Экстремалды қалаған жастар өз өмірлеріне қауіп төндірді. Күндізгі уақытта жедел басқару орталығының кезекші бөліміне Шымкент тұрғыны хабарласып, Имран сауда орталығының қасындағы 12 қабатты үйдің үстіне үш баланың жүргенін айтады. Оларды үйдің төрайымы байқап қойыпты. Оқиға орнына келген кезекші экипаж мүшелері төмен қарай түсіп бара жатқан үш бозбаланы ұстап алды. Почему вышел? Мы хотели сделать несколько фотографий. Фотографии хотели, да? Куәгер азаматша бұл үш жігітті темір тордың арық жағынан өзім шығарып алдым деп отыр. Мен түсі неде решеткіден бері қарап түсіріп алдым, арайымды көрген жоқпын. Ана баланы өз келіп менен кіріп түсірады. Бұлар сол кезде қайдан шыққан болды? Білмей тұрмын ғой сондықта. Мына осы үш азамат па? Иә. Төбеде жүрген қатты аузын шығарып отыр. Иә, иә. Не істеп жүреді бұлар үш азамат? Көрмейді, не істеп жүреді? Төбеде жүрді деп маған біреу сұрады. Төбеден түсіп келіп жатқанын көрдіңіз ба? Өзіңіз шығарып алдыңыз ғой решеткадан. Өзіңіз шығарып алдыңыз ба? Бұларды төбеге шығарып алмайды ғой, тем более 12-ші этаж. Шығарып алмайды, ояқтың бәрі құмтаулы айтады ғой, сол қайықпен кіргенін білмейміз. Оқиға орнына облыстық төтенше жағдай департаментінің құтқару жасағының қызметкерлері де келді. Сами, да, просто? Не зависать? Сестра, 738, сестра. Просто фотографировали. Да. Соңынан полиция қызметкерлері өз өмірлеріне қауіп төндірген үш жасты полиция бекетіне апарып, учаскелік инспектордың қолына тапсырды. 05 шамасында Қонаев көшесінде Имран сауда орталығының төбесінде үш бала жүр деген шақырту түсті. Аталған мекенжайға келгенде үш бала төбеде шатырда жүргені анықталды. Үш баланы түсіріп, учасковый 17 жапорный Исаевқа тапсырылды. Не үшін жүрміз деп айтып отыр ғой? Ол үш азамат өздері сол крышаға төбеге шығып шатырға өздері бейне суретке түсу үшін шыққан екен төбеге. Ал осы уақытта бір қария апа келеңсіз жағдайға душар болды. Оқиға Забадам елді мекені маңында болған. 63 жастағы зейнеткер апа немересі өзін ренжіткен соң қан қысымы көтеріліп кеткен. Соны түсіремін деп әрі ашуланғаннан бірден дәрінің 10 данасын бірақ жұтыпты. Соның салдарынан жағдайы күрт нашарлап кеткен соң көршілері жедел жәрдем дәрігерлеріне хабар береді. Оқиға орнына полиция қызметкерлері де келді. Ал дәрігерлер апаны токсикология бөліміне алып кетеміз деп отыр. Өміріне қауіп төндірмейді ғой он таблетка? Бұл уақытта әжейдің ұлы да тез арада жұмыстан үйіне келген кезде күтпеген жағдайға тап болды. Негізі бірінші мәртебе ма осындай жағдай? Алдында сондай ғой. Давлениелерін алып. Келсем, жұмыстан келсем скорый тұр екен да. Дәрігерлер зардап шеккен қарияны ауруханаға алып кетті. Шымкент қаласында кезекті өрт шықты. Уәлиханов көшесіндегі нөмір 215-ші үйде орналасқан азық-түлік дүкенінен өрт шыққан. Мұнда ағаш сөре, желдеткіш және тұрмыстық химиялық заттар жанды. Оқиға орнына 2 өрт техникасы мен 8 өрт сөндіруші шұғылаттанған. Олар оқиға орнына түнгі сағат 2-ден 21 минут өткенде жетіп, 12 минуттан кейін өрттің бетін қайтарды. Тағы 5 минуттан кейін тілсіз жау толық сөндірілді. Қазіргі кезде өрттің неден шыққаны анықталып жатыр.